Қайырлы күн, Жарқын Айханайым. Сізге 50 және 1 сұрақ қойсақ, шарты тез әрі шынайы жауап беру дайынсыз ба? Дайымын. Ендеше кеттік. Күніне неше сағат ұйықтайсыз? 5 сағат, кейде 10 сағат. Ұялшақсыз ба? Барлық жерде емес. Ұялатын кезде ұяламын. Өміріңізде ең қатты қуанған сәт? Ондай сәттер, Аллаға шүкір, өте көп. Дәл қазір есіме түсіп тұрған жоқ. Жақсы. Инстаграмда ең жиі қойылатын сұрақ қандай? Дәл қазір Рауза мен Сакура бірге бола ма, қосыла ма кинода деген сұрақ. Ол бізге де қызық. Қосыла ма екеуі? Айтпаймын. Раузаны сомдауда ең күрделі болған сәт қайсы? Ең күрделі драмалық сахнасы бар. Өкінішке орай ол сахна әлі болған жоқ. Сондықтан айта алмаймын. Кейіпкерлердің біреуі өлген кезде. Телефонға тәуелдісіз бе? Тәуелдімін. Қиялыңыздағы ең ерекше күнді суреттеп бере аласыз ба? Таңертең ұйқым қанып, таңертең мен жақсы жаңалық естіп, сосын түсірілімге барып, сосын студияға барып, сондай бір өнермен айналыссам, сол мен үшін жақсы күн. Мектепте сүйіп оқыған пәніңіз? География. Егер екінші мамандық таңдау мүмкіндігі болса, өнер жолынан бөлек қандай мамандық таңдар едіңіз? Шаштараз болатын бедім, немесе бет әрлеуші болатын едім. Қалай ойлайсыз, қыздар неге эмоционалды келеді? Табиғат сияқты. Табиғаттан олар солай жаратылған. Жануарлар жақсы көресіз бе? Барлығын жақсы көрем. Қайсысын ерекше ұнатасыз? Мысық. Күшік. Әдеттегі күніңізді қандай үш затсыз елестете алмайсыз? Телефонсыз, терминал карточкасыз, сосын машинасыз. Алтын балықты кездестірген жағдайда қандай тілегіңізді айтар едіңіз? Жақын адамдарыма ұзақ өмір тілейтін едім. Бір жерге жиналу үшін қанша уақыт жұмсайсыз? 1,5-2 сағат, кейде 4 сағат. Күніне айнаға неше рет қарайсыз? Егер сөмка болатын болса, көп қараймын, жалпы көп қараймын. Тамақ істегенді ұнатасыз ба? Ұнатам, бірақ жақсы тамақ істей алмаймын әлі. Күнделік жазасыз ба? Жоқ, жазбаймын. Жазғым келеді бірақ. Адамды бірінші рет көргенде несіне мән бересіз? Сөйлеу мәнеріне мән беремін. Алдағы уақытта не үйренгіңіз келеді? Алдағы уақытта биге барғым келеді, жалпы биді жақсы меңгергім келеді. Ұйқыңыз келмегенде не істейсіз? Ұйқым келмегенде фантазиям оянып, ойланып бастаймын. Фантазиямен бармаған жерге барып қайтам. Қай фильмді қайта-қайта көре бергіңіз келеді? Раузаны. Секіргенде жерден ұшамын деп ойлайсыз ба? Ұшамын. Не үшін тәуекелге бардыңыз? Барған кезіңіз болды ма тәуекелге? Иә, тәуекелмен тығыз байланысты мамандығым. Сіз үшін бақыт деген не? Бақыт деген жақындарының денсаулығы, және армандарының орындалуы. Алғашқы махаббатыңыз есіңізде ме? Иә. Мектеп кезінде ме ол? Иә. Дауысы сізге ерекше ұнайтын музыкалық аспап? Аспап. Домбыра. Үйіңізді қай жерде орналасқан қалайсыз? Тау бөктерінде немесе теңіз жағасында? Тау бөктерінде. Теңіз жағасында да ұнайды. Жақсы, керемет. Көңіл күйіңіз болмаған кезде қандай ән тыңдайсыз? Мұңды ән тыңдаймын. Алдымен әндердің әуеніне мән бересіз бе, әлде сөзіне ме? Әуеніне де сөзіне де бірдей мән беремін, екеуі бір-бірімен тығыз байланысты. Қандай жасырын талантыңыз бар? Жасырын талантым, мен атта жақсы шабамын. Тамаша. Бір көргеннен ғашық болу мүмкін бе? Мүмкін. Рауза мен Жарқынайдың ұқсас қырлары қандай? Ұқсас қырлары алға қайтпайтындығы, өжеттігі, мінездері. Қандай түсті киім көп киесіз? Ақ. Ақ кем көп. Неден қорқасыз?
ештеңеден қорықпаймын. Мектеп оқып жүрген Жарқынайдың арманы не еді? Арманы үлкен сахнада ән айту. Енді біреуін таңдаңыз, Сакура әлде Шалқар? Сакура. Театр әлде кино? Театр. Жаз әлде қыс? Қыс. Көлікпен әлде жаяу жүру? Көлікпен. Достармен көңіл көтеру әлде үйде отыру? Үйде отыру. Юбка әлде шалбар? Шалбар. Бренд әлде масс-маркет? Бренд. Жасанды кірпік әлде табиғи кірпік? Табиғи. Сақина әлде алқа? Сақина. Әнші әлде актриса? Актриса. Ән әлде би? Ән. Ақша немесе махаббат? Махаббат. Мен қойған тосын сауал қайсысы болды? Тосын сауал болған жоқ. Керемет. Енді ең соңғы 51-сі Жарқынай ханайымнан кеңес болсын. Арманға жету үшін не істеу керек? Арманға жету үшін еңбектену керек, ниет таза болу керек. Және тек жақсылыққа сену керек. Тамаша. 51 сұраққа шынайы жауап берді деп сенеміз. Сізге көп рахмет, сізге сәттілік. Сізге сәттілік.